Сәлем баршаңызға. Бүгін біз сметаник пирогын жасаймыз. Пирогтың тестосына жоғары сұрыпты 200 грамм ұн, 1 шай қасық разрыхитель теста, 1 жұмыртқа және де 50 грамм қант және 72% 100 грамм сары май қажет. Шай қасық разрыхителімізді ұнға араластырып аламыз. Енді барлығын араластырамыз. Біз жұмыртқаны салдық, қантты салдық. Енді сары майды ұнда араластырайық. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Сары май міндетті түрде бөлме температурасында ерітілген сары май болу керек. Енді ұнды қосамыз. Тесті шығу керек. Қолымызға жабыспауы қажет. Осындай әдемі жұмсақ тесті шығу қажет. Тестіміз дайын. Сметанды қосамыз. Дәмін келтіруге ванилин қоссаңыздар болады. 500 грамм 20-25% сметанымызды қостық. Және барлығын араластырамыз.